Былтыр қыста отандастарымыз жылуға 768 миллион теңгені артық төлеп, қалтасы жұқарып қалғаны белгілі болды. Мұндай заң бұзушылықты табиғи монополияларды реттеу комитеті анықтап отыр. Енді алдымыздағы жылыту маусымы кезінде заңсыз есептелген қаржы кері қайтарылады. Тұрғындардың осынша қаражатты артық төлеуінің себебі тұрғын үйлердегі есептегіш құралдарының болмауынан, дейді мамандар. Комитет өкілдерінің хабарлауынша, көбіне Шығыс Қазақстан, Алматы және Маңғыстау облысының жұрты көп шығындалған. Қайта санау ол тұтынушыларға тікелей шоттарға келеді, немесе сол тұтынушыны анықтау мүмкін емес болса, тарифтер төмендету арқылы жүзеге асырылады. Қарағанды және Ұлытау облыстары бойынша қайта есептеу жүргізілмеді, өйткені қызмет сыртқы ауа температурасына сәйкес жүргізілген болатын. Ал жыл басында Ұлттық экономика министрі Нұрлан Байбазаров коммуналдық қызмет құны кезең-кезеңмен көтерілетінін айтқан болатын. Биыл тарифтерді есептеу ережесіне өзгеріс енгізілді. Халықты бірнеше топқа бөлген үкімет 100 шаршы метрден астам үйде тұратындар енді жылуға көбірек төлейтінін ескерткен еді.